Көршілес Ресейдің Челябі облысынан бір топ қандасымыз Қостанайға келді. Мақсат – қазақ тілін оқытудың тиімді әдістемелерін үйрену. Соңғы жылдары көрші елдегі ағайын ұлттық салтымызды сақтап қалуға көп көңіл бөліп келеді. Челябі қазақтары осы мақсатта ауылы аралас, қой қоралас жатқан Қостанай облысымен тығыз байланыс орнатқан. Ана тілін ардақтап жүрген ресейлік қандастарымызбен тілшіміз Дәуренбек Әбдібек жүздесті. Тіл үйрену үшін Ресейден арнайы келген делегацияның жиын саны 20 шақты. Бәрі де мәдениет, ағарту саласының қызметкерлері. Жас шамасы, мамандықтары әртүрлі болғанымен, оларды Қостанай жеріне жетелеген мақсат біреу. Ресейде қазақ балаларын қазақша үйретіп, атадан қалған мұра өзіміздің тілімізді, дінімізді, салт-дәстүрімізді өзіміздің балаларымызға әрі қарай жалғастырғымыз келеді. Біздің балаларымыздың балалары қазақша сөйлесе деп армандаймыз. Тілдерді оқыту орталығы ұстаздарының айтуынша, үйренушілердің қазақ тілін білу деңгейі әртүрлі, сондықтан оларға арнайы бағдарлама жасалған. Ол ұғынуға жеңіл, әйтсе де ұлттық дүниетанымды кеңейтуге ықпал орасан. Таныстырып жатқан тақырыптарымыз бұл қазақтың салт-дәстүрлеріне байланысты, біздің отанымызға байланысты, Қазақстан жеріне және салт-дәстүрлерімізге, сонымен оларды таныстырып, осы Қазақстанға, осы жақсы өзінің тарихи отанына бір жақсы сезім ұялату. 3,5 миллион халқы бар Челябі облысында қазақтардың саны 34 мың. Мұнда 2007 жылдан бері қандастарымыздың рухани орталық есептелетін Азамат қоғамдық бірлестігі жұмыс істейді. Ұйымға ұлтжанды, белсенді жандар топтасқан. Оларға рухани көмек беруден біздің тарап тартынған емес. Челябі қаласында және Магнитогорск қаласында, Нағайбақ аудандарында әртүрлі курстар өткізілген болатын. Жексенбілік мектептерде сонымен қатар арнайы оқыту бағдарламалары құрастырылды. Сол оқыту бағдарламаларымен қазіргі таңдар осы жексенбілік мектептер оқытуда. Бұл жолғы семинар сабақтарға қатысқандардың барлығы тілдерді оқыту орталығының арнайы сертификатына ие болады. Одан әрі меңгергендерін өз мекендерінде кәдесіне жаратады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.